Welcome to a mesmerizing journey on travel and comfort with Бәріңе сәлем. Бұл Travel and Comfort. Сіздермен бірге мен, Мәди Фазыл. Бүгін біз еліміздің ең әдемі туристік жеріндеміз. Бурабайдың қысқы әлеміне қош келдіңіз. a winter wonderland in this renowned tourist destination. Естеріңізде болса, біз бұған дейін сары алтынға малынған Бурабайдың күзгі ғажайыптарын назарларыңызға ұсынған едік. Күз кереметін тамашалап қана қоймай, осы өлкенің аңыз бен ақиқатқа толы дерегіне терең бойладық. Ал бұл жолы ақ мамыққа оранған Бурабайдың қысын қызықтауға қайтадан оралдық. Бурабайдың бораны, сақырлаған аязы да әдемі деседі. Ендеше жүрегіңді қуанышқа толтыратын жаңа жылда балалық шаққа да саяхат жасаймыз. Өйткені дәл осы уақыт ертегі әлемінің ғажап сиқырын бастан кешетін әдемі кезең. Ертеде әсем қарағайлы орманда әлемнің түкпір-түкпірінен келген саяхатшыларға қонақжайлылық танытқан әсем сарай пайда болыпты. Сөйтіп бұл сарай кішкентай ғана ауылдың өмірін өзгерткен екен. Иә, әдемі әрі сән салтанаты жарасқан қонақ үй туралы ертегі шамамен осылай басталса керек. Шынымен, қараңызшы, бәрі нағыз ертегідегідей, қарағайлы орман мен соқпақ. Біздің соңымыздан еріңіздер. Бұл 5 жұлдызды қонақ үй қазақтың әсем табиғатының төсіндегі бейбітшілік арал тәрізді. Қонақ үй барша сән салтанатын паш етіп, келушілерді сиқырлы сұлулығымен арбайтындай. Өйткені бұл демалыс орнын таңдаған адам еш өкінбейтіні анық. Келушілерге қызмет етіп тұрғанына 10 жылдан асыпты. Thank you for having us. We're now in this beautiful... Қонақжай пейіліңізге рахмет. Халықаралық деңгейдегі бұл қонақ үйдің өзгелерден қандай айырмашылығы бар? So this hotel here definitely have a... Біріншіден, қонақ үй ұлттық саябақта орналасуымен ерекше. Мен оны Қазақстандағы ең әдемі ұлттық саябақтардың бірі деп айтар едім. Сонымен қатар әрине, оның таңғажайып географиялық орналасуы. Біз Айдын Шалқар көлдің жанындамыз. Сондықтан келушілер мұнда жылдың 4 мезгілінің кереметін тамашалай алады. Бұл қалалық қонақ үй емес, тып-тыныш табиғат аясындағы қонақ үй. Мұнда еш қарбалас жоқ. And in a beautiful setting, I would say. Yeah. Amazing. Tell us more... Қонақтарыңыз туралы айтып беріңізші. Main two, let's say, bigger groups of guests. Бізге келетін қонақты бірнеше топқа бөлуге болады. Біріншіден, бұл Қазақстанның ең әдемі жерлерінің бірінде демалғысы келетін қазақстандықтар. Ал екінші топ – корпоративтік сектор. Қонақтардың бұл санаты ірі шараларды өткізуге, өз компаниясының ұжымына түрлі кездесулер ұйымдастыруға, сонымен қатар әлеуметтік және өзге де кештер өткізуге келеді. Шетелдік туристер мен саяхатшылар ше, олар мұнда жиі келе ме? After the COVID, we have seen a increase in that. Yeah. Ковидтен кейін біз келушілер санының артқанын байқадық. Кейбір елдегі визасыз режимде туристерге жол ашты. Әрине, біздің қонақтарымыз әртүрлі елден келеді. Мұнда әлемнің әр түкпірінен келген саяхатшылардың бір отбасындай бас қосатынын жиі көреміз. Let's say reunion. Рахмет. Thank you. Қонақ үйде стандарт нөмірден бастап люкске дейін әртүрлі санаттағы 200 бөлме бар. 166 шаршы метрді құрайтын бір отбасылық вилла бар. Осы желінің барлық қонақ үйлері сияқты бөлмелері кең және асқан шеберлікпен жасақталған. Қонақтардың жайлылығы үшін бөлмелері барлық қажетті заттармен жабдықталған. Терезедегі тамаша пейзаж көрген жанды бейжай қалдырмайды. Өйткені Бурабайдың табиғаты ертегідей әдемі. Сондай-ақ халықаралық қоңырау шалу қызметі тегін. Бүкіл әлем бойынша жақын жандарыңызбен үнемі байланыста бола аласыз. And just like that, with a simple tap, I can reach my friends from all... Осындай сиқырдың көмегімен мен әлемнің түкпір-түкпіріндегі достармен сөйлесе алам. Достар, әрине, сиқыр дегенім жай әзіл. Бұл үлкен мүмкіндік. Барлық қонақ үйде демалушылар үшін жасалған. Сонымен, осы жерде Жапониядағы досыма алғаш рет қоңырау соққалы тұрмын. Әрине, бұл сұлулық пен жайлылықтың артында тазалық пен темірдей тәртіпті қадағалайтын кәсіби мамандар тұр. Я, үй шаруашылығында табысқа жету үшін сізге керемет күш немесе сиқырлы таяқша қажет емес. Тек қонақ үйдің ережесіне сай әр бұрышына дейін мұнтаздай таза. Қонақ үй иесінің айтуынша, олардың мінсіз тәртіпке бағынуының бір ғана сыры бар. Егер сіз қонақжайлық индустриясында жұмыс істегіңіз келсе, біз сізге дағдыларды өзіміз үйретеміз.
Қонақжайлылық қазақтың ұлттық коды десе де болады. Сондықтан әрбір қонақ өзін үйде жүргендей сезіну үшін мамандарға қонақ күтудің қыр-сырын өтір нүктесіне дейін үйрету басты мақсат. As every hospitality business, maybe we do have a... Біз университеттермен де тығыз байланыс орнаттық. Біздің үлкен артықшылығымыздың бірі нархоз университетінен тағылымдамадан өту бағдарламасы. Бағдарлама бойынша 3 жылдан бері Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген 100-ден астам студент біздің қонақ үйде тәжірибеден өтіп, 5 ай бойы осында кәсіби тәжірибеден өтіп, тұлғалық жағынан да өсуге мүмкіндік алды. Биыл 50-ден астам студент осы дуальды тағылымдамадан өту бағдарламасын сәтті аяқтады және біз оларды мақтан тұтамыз. Өйткені келген студенттердің барлығы тәжірибелерін алғаш рет сәтті аяқтады. Тәжірибеден өткеннен кейін көпшілігі жұмысқа орналасуға дайын маман болып қалыптасты. Біз оларды жұмысқа алуға қарсы емеспіз. But majority we were already ready to hire. Бұл қонақ үй ресми шаралар өткізуге тамаша орын. Іскерлік кездесулер мен түрлі деңгейдегі басқосуларды өткізуге ең қолайлы жер. Бұл жерде заманауи 6 конференц зал бар. Бұл қонақ үйде отбасылық мерекелер жиі өткізіледі. Тамаша безендірілген, қызмет көрсету сапасы да жоғары. Ең бастысы, аумағы кең жерде есте қаларлықтай арманыңдағы кеш жасауға мүмкіндік бар. Қонақ үйдің аса бір ерекшелігі қайың ағаштармен қоршалған отбасылық вилланың болуы. Мұнда әр ұсақ түйек дүниеге дейін мән берілгені сонша, қонақтарға өз үйінде жүргендей әсер береді. Қонақ бөлмедегі камин отбасылық басқосуға ерекше жылулық пен жайлылық сыйлайды. Камин жанында жақын адамдарыңызбен жылы көрпе астында және бір кесе ыстық шоколадты алып, нағыз әдеби кешті өткізуге таптырмас мүмкіндік. Шытырман оқиғалы әңгімелер, тарихи аңыздар немесе жатар алдындағы әңгімелер. Қай жанрда сөз қозғаймын десеңіз де өз еркіңізде. Бәрі сіздің талғамыңызға байланысты. Тіпті виллада кітапхана да бар. Welcome to Family Villa. Family Villa Біздің отбасылық виллаға қош келдіңіз. Family Villa бұл 8 кісілік жеке ғимарат. Ол әріптестер, достар немесе отбасы болуы мүмкін. Виллада әр келушінің талғамына сай кітаптар, фортепиано және үстел ойындарымен қамтылған кітапхана бар. and table games for each taste. This is the heart of the villa. This is the living room. Here we can see the dining table. Бұл вилланың жүрегі қонақ бөлмесі. Мұнда қонақтар түскі және кешкі ас ішетін үлкен үстел, сонымен қатар қонақтар бірге уақыт өткізуге болатын демалыс орны. Виллада әткеншектері бар, 2 үлкен террасы, барбекю алаңы және орманға өту мүмкіндігі бар. With barbecue place and the access to the forest grove. Вилла 2 бөлік жатын бөлмеден тұрады. Арнайы жабдықталған шағын жайлы ас үйі бар. Бурабайдағы орманның ортасында орналасқан бұл вилла қаланың көп қабатты тұрғындары үшін нағыз күш-қуат ерекше шабыт беретін ортаға айналары сөзсіз. Қонақ үйге қашан келдіңіз? I am coming from this warmest part of India. Мен Үндістанның ең жылы аймағынан келдім. 2 күн бұрын мен ол жерден шыққанда плюс 36 градус болды. Таңертең осында келгенімізде мұнда минус 36 градус болып тұрғанын көрдім. Бірақ бұл қонақ үйдің жылылығынан мен суықты сезбедім. Бұл жерде өте жайлы. Бұл жай ғана қонақ үй емес, нағыз қонақ жайлылық мекені деп ойлаймын. Іздегеннің бәрі осында. Destination. Now you have everything, you know what you're looking for. Көп саяхаттайсыз ба? I travel a lot. Every year I make sure I travel a destination. Жыл сайын біз отбасымызбен бармаған жерге баруға тырысамыз. Ал Бурабай және осы қонақ үй ең жақсы жерлердің бірі деп айта аламын. Қыстың аязды күнінде бұл үйде сіз өзіңізді жайлы сезінесіз. Және мұнда бәрі, тіпті ұсақ-түйекке дейін мән берілген. Менің балаларым өте қуанышты. Мен олардың ойынан шығар ма екен деп уайымдаған едім. Бірақ олар бұл жерді шынымен ұнатты. Сізге рахмет. Сиқырлы Альп тауларының атмосферасын сезініп, әлемдегі ең жақсы тау шаңғысы курортына саяхат жасағыңыз келе ме? Ендеше біз қонақ үйдің ең экологиялық таза және ерекше стильмен безендірілген мейрамханасына барамыз. Ондағы үстелдер әртүрлі тағамға толы, тіпті тәулік бойы мол дастархан жиылмайды. Осы бір әсемдікті жасау үшін дизайнерлерді Альп шалесінің сәулеттік стилі шабыттандырса керек. Мұнда ағаш үстелдерде ет тағамдарының дәмін татуға болады.
Мысалы, кәуап, қабырғалар, стейктердің көптеген түрі. Мысалы, жылқы еті. Ал аспаздардың ашық ас үйде тамақ пісіру процесін, жұмысын бақылап, панорамалық терезеден табиғаттың сұлулығын тамашалауға болады. Мейрамхананың дәл ортасында орналасқан камин жанға жайлы және жылы атмосфера сыйлайды. Дәстүр бойынша біз осы жердегі аспазға қонаққа бардық. Сонымен, бүгін не дайындаймыз? Today I'm going to prepare Бүгін мен шын мәнінде жергілікті өнімдерге көңіл бөлгім келіп тұр. Қазір жемістің дәмі бар үйректің төс етінен салат жасайын. Керемет, Әли. Ендеше бастайық. Бас аспаздың айтуынша, бұл өте тойымды және пайдалы салат. Бұл тағам дұрыс тамақтану тәртібін ұстанатындар үшін өте қолайлы. Достар, міне, тамаша. Мынадай керемет салатты дайындауға бар жоғы 5-10 минут-ақ кетті. Бұл тез дайындалатын салаттың дәмін татып көруді кейінге қалдырдық. Біз аспаздың әлі де шеберлігіне куә боламыз. Екінші, коп деп аталатын салатты дайындаймыз. Бұл ертеден келе жатқан стейкхаустарда дайындалатын америкалық салат. Өте жақсы. Сіз жаңа ғана осы салаттың ерекше жасау әдісін айтып қалып едіңіз. Әрине, біз әдетте классикалық азық-түлікті алып, сәл өзгеріс енгізіп, бүгінгі талғаммен дәмін келтіреміз. Ендеше бастайық. this dish is quite very good dish for lunch time where people in Бұл адамдар түскі асқа уақыты болмаған кезде дайындайтын тіске басар. Ингредиентте ақуыз, жапырақтар және жаңа піскен көкөністер. Дәмін татыңыз. Тағамды татып көрейік. Бізге ең ұнайтын тұсы да осы. Дайын болған тағамның дәмін көру. Дәмді ас үстінде біз аспазбен әңгімелестік. Chef, so now it's time. Аспаз жаңа ғана дайындаған тағамның дәмін көретін уақыт келді. Қане, алдымен мен татып көргім келіп тұр. Сіз жаңа мәзір туралы айтсаңыз. we going to launch a new menu we expect Иә, біз мәзірімізді жаңалаймыз. Оны алдағы аптадан бастамақпыз. Ең бірінші жергілікті азық-түлікке мән беріледі. Әрине, классикалық тағамдар да болады. Сондай-ақ, ас мәзірінің басты тағамы өте танымал қақталған төс етін дайындаймыз. Өте қызық болатын сияқты. Ал мына салаттың дәмі тілі үйрет. Бір қарағанда тек апельсин ғана бар сияқты. Бірақ дәмі әртүрлі соустармен керемет тәбетіңді ашады. Аспаз, сіздің қонақтар көбіне нені қалайды? here we already going to put in our mind the local Бұл жерде біз жергілікті өнімдерге және қонақтарымыздың талғамына мән береміз. Әсіресе қабырғалы гриль бұл жақта өте сұранысқа ие. Әрине, қонақтардың ерекше әрі сүйікті асы жылқы еті бар. matching with the local demand. Тамаша. Айтпақшы, бұл қонақ үй аумағындағы жалғыз мейрамхана емес. Сондай-ақ тағы бір демалыс орнында бар. Тамақты тікелей бөлмеге тапсырыс беріп алдыртуға болады. Сондай-ақ тамақ дайындау кезіндегі аспаздық шоу бізді тәнті етті. Не деген керемет шоу. Take a look at this fire. Расында да, аспаздық керемет өнер. Асхана тағамдардың алуан түрін дайындап пісіретін шеберхана деуге болады. Ал талантты аспаз мұнда пештің жанында естен кетпес шоу жасайды. Оның нәтижесін мейрамханаға келген әрбір келуші өз дастарханынан көре алады. Алайда қонақ үйдің таңғалдырар сәттері мұнымен бітпейді. Әсем табиғаттың аясында сіз айналадағы сұлулықты тамашалап қана қоймай, жаныңызбен қоса тәніңізді де күнделікті күйзелістен, шаршаудан арылтып, жаныңызға жайлылық сыйлайсыз. Ол қалай дейтін шығарсыз? Әрине, спаға бару өте сәтті таңдау. Бұл сәнді спа орталығы елорда тұрғындары мен қонақ үйдің шетелдік қонақтары арасында өте танымал. Косметология саласындағы соңғы технологиялар, білікті мамандардың ерекше күтімі. Оған таза орман ауасын қосыңыз. Спа орталығындағы осындай мүмкіндік жан мен тәнге қуат береді. Демалушылар мұндағы жайлы тренажер залында спортпен де шұғылдана алады. Ал толық рахаттанғыңыз келсе, таңдау бар. Фин саунасын немесе түрік хамамынан ләззат ала аласыз.
Бұл жерде толыққанды демалу немесе ем алу үшін 3 бірдей сауна бар. Қонақтарға массаждың алуан түрі, пилинг, косметологиялық процедура ұсынылады. Валентина, қонақтар туралы айтып өтсеңіз. Алдымен әлемнің түкпір-түкпірінен келетін қонақтардың бізді таңдағанын мақтан етеміз. Бұған себеп біздің жоғары деңгейдегі қызмет көрсетуіміз, қызмет түрінің сан алуандығы және жайлы атмосфера болар. Келушілерді таңғалдыратын не нәрсе? Именно в спа удивляет гостей. Это наша забота о них. Спаға келетіндер алдымен біздің оларға деген шынайы көңілімізді сезет, әр қонаққа көңіл бөлеміз. Сол себепті әрбіреуіне ерекше құрметпен, жауапкершілікпен қараймыз. Атмосферу гостеприимства нашего отеля, нашего спа. Спадан басқа, қонақ үйде қонақтардың энергиясын қалпына келтіріп, күш-жігерге толы сезім сыйлайтын тағы бір орны бар. Ертегілердегі керемет жаңа піскен алмалар есіңізде ме? Соның дәмін татып, кәрілікпен қоштасып, күш қуат алуға болады. Демек, бұл қонақ үйде де осы ертегіге ұқсас керемет жер бар. Әйгілі Қырым емдік моншасы. Ендеше достар, тағы бір қызық жерді көруге дайын болыңдар. Guys, it looks like a certain procedure before we enter. Достар, бұл рухани ғибадатханаға немесе осыған ұқсас бір діни ортаға кірер алдындағы күйге ұқсайды. Менің өн бойыма есепсіз күш қуат құйылып жатқандай. Бұл Бурабайдың дауысы. Сонымен Бурабайдың үнін тыңдадық. Одан әрі от жағу. Нағыз аязды күнде керегі осы. Great, guys. That's exactly what we need for now. Керемет, достар. Дәл қазір бізге керегі осы. Аздаған жалын, өте жылы. Сонымен, бұл жерде таңғаларлық жағдай немесе мистикалық жайт болуы мүмкін. Мен сеніммен айталам. Мұндай шытырман әлі бола қойған жоқ. Наши предки знали, как очищаться. Біздің бабаларымыз қалай тазару керек екенін білген. Тұздың 3 түрі, шөптер пайдаланған. Оң алақанмен бір-бірін тазалаған. Деток бабушки очищали. Маған сеніңіз, бұл сахналық қойылым емес. Дәл осындай рәсімдер немесе айталық тазартудан барлық қонақтар моншаға кірер алдында өту керек дейді емші Светлана Филипповна. Тұздар, шөптер мен от барлық негативті жояды. Тіпті белгілі бір жағдайда жолда ашады екен. I think we just got through the first stage of cleansing. Меніңше тазарудың алғашқы сатысынан өттік. Енді моншаға кіреміз. Достар, менімен жүріңдер. Сырт қарағанда, бұл жай ғана ағаш үйлер сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ ішінде таңғажайып сиқырлы дүние бар. Табалдырықтан аттағандақ, бұған дейін мазалаған, жаныңа тыныштық бермеген ойдың бәрі артта қалады. 3 монша, демалыс пен тыныштық үшін 3 аймақ. Әйелдер, ерлер және отбасы. Бұл моншалар басқалардан несімен ерекше? Это целительные бани, которые собрали в себя. Бұл емдік монша жан-жақты тәжірибеден өткен, ескі тәжірибеге сүйеніп, заманауи әдісті де қолданамын. Светлана, мына бір шөптер туралы да айтсаңыз. Множество вот этих ингредиентов собирают. Бұл шөптердің көпшілігі осы Бурабай маңынан жиналады. Мен оларды ваннаға аштамын. Бұл ашытылған халал өнімдер. Олар әртүрлі майларды, тұздарды, шөптерді пайдаланады. Бурабайдың жері соншалықты бай, сондықтан бәрі бар. Поэтому здесь все есть. Классно. Светлана, адам не үшін моншаға барады? Баня – это самый быстрый. Монша денсаулықты қалпына келтіретін ең жылдам жол. Яғни мұнда сіз қатты ыстыққа да, суыққа да, түрлі түсті процесті бастан кешесіз. Мұның бәрі ағзаны ынталандырады. Монша жасушалық деңгейде жұмыс істейді. Ал шетелден қонақтар жиі келе ме? Олардың тарапынан сұраныс бар ма? Сейчас очень много гостей иностранцев. Они воспринимают это как волшебство. Қазір шетелдік қонақтар көп, олар үшін бұл жер ертегідегідей әсер береді. Шынымен де солай. Тілді түсінбей, не болып жатқанын білмей-ақ та, олар керемет күйді бастан кешіреді.
Біздің моншаға келген жан басқа әлемге келгендей болады. Бар проблеманы сыртта қалдырып, тек жайлылықты сезініп, рахатқа бөленеді. Только ощущать, только отдаться, только доверять. Монша жаныңды тыныштандырады, түп санаңды тазалайды. Токсиндер мен дәрілік ферменттердің қалдықтарын, соның ішінде антибиотиктерді шығарады. Бұл емдік моншада ағзадағы иодтың жетіспеушілігінде толтыруға болады. Ваннаға арналған барлық дерлік жабдықтар балдырлармен толтырылған. Бас киім, жастық, тәпішке керек пе? Бәрі бар. Осы ванна терапиясының авторының қадағалауымен бізде тазарту және релаксацияның арнайы рәсімнен өтуге бел байладық. Ванна терапиясының барлық ләззатын өзіміз қолданып көрдік. Ал шынымды айтсам, сөзбен жеткізе алмайтындай күй кештім. Жайлы моншадан кейін шай ішуге кезек келді. Айтпақшы, мұндағы шайдың дәмі тәбетіңді ашады. Здесь иван-чай, листики. Міне иван-шай, жабайы құлпынай жапырақтары, құлпынай, итмұрын, қарақат мұның бәрі өзіміздің орманда өседі. Денеңді қыздыратын, мультивитаминді, иммунитетіңді қалпына келтіріп, вирусқа қарсы күші бар. Мұнда конус сияқты ингредиенттер бар, олар капиллярларды тазартады, яғни бурабайдың байлығы сонша тек жалқау адам ғана өзіне қажет нәрсені таппайтын шығар. This tea is just the perfect finish for. Осындай дәмді шаймен күнімізді аяқтаймыз. Менің денем барлық процедуралардан кейін реинкарнациядан өткендей болды. Естен кетпес сәт, достар. Керемет. Ертегі әлеміндегі Бурабайдағы екінші күн. Кешегі күннен алған әсерге сөз жетпейді. Шынымен, кеше сондай жан дүниеммен рахаттандым. Бүгін біз бас директордан қонақ үйге келушілерді таңғалдыратын тағы қандай ғажап дүние барын сұрап, сыртты, аумақты зерттеуді қолға алдық. Mr. Jasper, tell us now about the extra. Хаспер мырза, қонақ үйде тағы қандай қосымша қызықтар бар? The hotel is a 365 days a year hotel, and that means we have a lot of. Қонақ үй жылдың 365 күні ашық. Яғни бізде әр маусымға сай түрлі жайлылық бар. Жазғы маусымда бұған велосипед тебу, қайықпен жүру және көлде катамарандарға мінуге болады. Бізде серуендеу саябағы, жағажай, Қырым моншасы және көптеген балаларға арналған ашық аспандағы шаралар. Онда біз күн сайын балалар үшін қызықты жазғы басқосулар ұйымдастырамыз. Kids activities outside also during the season now. We are now offering ice skating rinks. We are offering also quarter bikes we are offering skiing, cross country skiing here, and we have a. Қысқы маусымда біз конькимен сырғанау, тау шаңғысы, квадровелосипед, қыста қол жетімді болатын Қырым моншалары және әрине жыл бойы пайдалануға болатын жабық және ашық теннис корттары бар. Мұнда қонақтар волейбол, футбол және басқа да ойындарды ойнай алады. Қыс мезгілінде бізде шана да бар. Итке байлап сүйрейді. Husky rides which we offer for the guests also. Хаски тұқымы ма? Бұл күшті идея ғой. Осы әсем өлкедегі сиқырлы саяхатымыз жалғасуда. Қазір өзімді қазақ ауыз әдебиетіндегі мейірімді желаяқ кейіпкеріндей сезінем. Ал хаски маған желден де жүйрік болуға көмектеседі. Хаски тұқымы қасқырға ұқсайды, бірақ олар ең мейірімді ит тұқымы. Олар ешқашан адамға зиян келтірмейді, адамға қарсы шаппайды және тістемейді. Ал шана сүйреуде олармен тең келетін ит жоқ. Бұл дағдымен олар мыңдаған жылдар бойы шыңдалған. Белсенді және жігерлі. Хаскиді Арктиканың байырғы тұрғындары өсірген. Олар шананы тез сүйреу дағдысымен ерекшеленеді. Хаскимен қыдыру адамдар үшін өзінше бір әлем. Хаски жүгіруден шаршамайды, керісінше қанаттанатын секілді. Физикалық белсенділік оларға тек пайда әкеледі.
Жапалақтап жауған қар бетке ұрады. Мұндай сәтте суреттеуге сөз жетпейді. Ит шана мен сырғанау ересектер мен балалар арасында өте танымал. Осында естен кетпес сәтті бастан кешіп, бір мезет өзіңізді теріскейдің тұрғынындай сезінесіз. Ал егер бұған дейін Бурабайда болмасаңыз, бұл сіз үшін жұмбағы көп әлем. Осынау ғажайып өлкенің сұлулығын суреттеп, жеткізу үшін қандай теңеу айтсаңыз да жеткіліксіз деп ойлаймын. Тек бәрін өз көзіңмен көрген дұрыс. Бұл жерде өзіңізді ертегі әлемде жүргендей сезіну оңай. Мұнда бір рет келсеңіз ақ жеткілікті. Демалсыңыз шынымен ғажайыпқа толы болады, әрі таным көкжиегіңіз кеңейеді. Менің сүйікті отанымның кең байтақ жерінде бәрі басқаша болады. Тағы да тамаша жерлерде кездескенше.